Сәлем, мен Әсел, және де бүгін біз қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының білім беру бағдарламасымен танысатын боламыз. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын бітіруші түлектер баспасы, аудармасы және де білім беру саласындағы әкімшілік қызметтерде жұмыс істеуге мүмкіндікке ие бола алады. Осы мамандықты неге таңдау керек десеңіз, бірінші себеп ол мұғалімдердің жалақысы өте жоғары. Ал екінші себеп, егер сіз қатып қалған кестемен жұмыс істегіңіз келмесе, онда сіз өзіңіз үшін оңай жұмыс істеуді бастай аласыз, яғни ол репетиторствомен айналысу. Ал үшінші себепке келетін болсам, ол инфобизнес маманы, яғни қазіргі таңдағы атышулы мамандықтардың бірі. Әлихан Бөкейхан университетін таңдап биік белестерді бағындыр.